Соңғы үш жылда облыста 45 спорттық нысан бой көтерген, ал келер айда бокс орталығы ашылады. Бұл туралы облыстық қоғамдық коммуникация орталығында өткен облыстық денешықтыру және спорт басқармасының басшысы Нұрбек Қарабалаев айтты. Ал жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында өңірде 7 нысанға жөндеу жүргізілген. Оның ішінде Жаңаөзен қаласындағы стадион да бар. Бұл стадион Қазақстан футбол федерациясының талаптарына сай. Ал Ақтаудағы жас қанат стадионы ол стандарттарға сай емес. Мына бүгінгі таңда біздің стадион стандартқа келмейді. Жоғары лигада, бірақ оған қарамастан, бізде Жаңаөзендегі стадион бар. Жаңаөзендегі стадион толықтай жұмыстары аяқталып жатыр. Бұл қат, ол стадион толықтай келеді. Және де мына қойылған мақсаттарымыздың бірі, бірінші микрорайондағы Труд деген баяғы қазы бүгінгі таңда Каспий деген стадионы болды. Ол бүгін толықтай мемлекетке қайтарылды. Сол жерге инвестор арқылы тартылып, сол жерге стадион саламыз деген жоспарымыз бар. Ол жерде сөйлесу жүргізіліп жатыр, адамдар келіп қызықтап жатыр. Және де біздің стадионда айта кететін болсақ, солар ол стадионды өзінің жаңа газонын ауыстыруға жоба дайындап жатыр. Мына 12-ші микрорайонда. Ол жерде тек қана газонда әңгіме. Ал Маңғыстаудағы бұқаралық спортпен айналысушылар саны 50 мың. Бұл еліміздегі екінші көрсеткіш. Спортпен айналысушылардың қатарын арттыру мақсатында басқарма Ақтауда біздің ауланың чемпиондары жаңа толқын жобаларын жүргізіп те жатыр. Ендігі жылдан бастап бұл бастамаларды облыс көлемінде өткізуді қолға алмақ.